Жыл саны 3, шығармашылық жылы, белсенді жыл. Жылдың ұраны – өсу. Сондықтан қаржылық жағдайды жақсарту, қызмет аясын кеңейту қажет. 3 – бұл белсенді энергия. Сіздің күштеріңізді ақылға қонымды бөлу маңызды, әйтпесе бұл адам денсаулығына теріс әсер етеді. Белсенді түрде өзін-өзі көрсету жылы. Білім алу, қарым-қатынас, қуаныш, таланттардың шығуы, әрекет ету, саяхаттар, қоныс аудару, қызметін ауыстыру үшін қолайлы кезең. Осы жыл несімен қолайлы? Әр іске шығармашылықпен, ерекше көзқараспен қарау, қиялын дамыту, достармен сөйлесу, көңіл көтеру, шығармашылықта таланттарын жүзеге асыру. Өзіңізді және басқаларды нәтижеге жетуге шабыттандырыңыз, өзіңізге қуаныш сыйлаңыз. Білім алу. Жыл күші: сезімдер мен эмоцияларды білдіруде өз-өзіне адалдық, өмірге оңай көзқарас, күш пен энергияны тек маңызды мәселелерге шоғырландыру. Білім алу, денсаулық сақтау. Достар, бұдан басқа да видеоларымды жіберіп алмас үшін маған тіркелуді ұмытпаңыздар.